Сирия Евразиялық экономикалық одаққа қосылу үшін Қазақстаннан қолдау күтеді. Бұл туралы Араб Республикасының елшісі Риат Хадат мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықоваға сенім грамотасын тапсыру кезінде мәлімдеді. Айта кетейік, бүгін Ақордаға бірқатар мәртебелі меймандар жиналып, өзара ынтымақтастық аясын кеңейтті. Австралия, Ирландия, Бенин, Эфиопия және Сирия сынды 5 республиканың төтенше және өкілетті елшілері Гүлшара Әбдіқалықоваға сенім грамоталарын табыстады. Сол арқылы сан түрлі саладағы әріптестіктерін нығайтты. Несмотря на то, что 17 лет прошло. Қазақстанда осыдан 17 жыл бұрын болғаныма қарамастан, екі елдің ара қатынасы бекемдей түскен. Сіздердің әлемдік саясаттағы ұстанымдарыңызды қолдаймыз. Оның үстіне Тау-кен, ауыл шаруашылығы, білім және инфрақұрылым салаларында бірлесіп атқаратын жұмыс көп деп ойлаймыз. Мен Мәскеуде білім алып жүргенде қазақстандық достарым болды. Солардың арқасында бұл елге деген ерекше көз қарасым қалыптасты. Бұған дейін бірқатар форумдарға қатыстым. Мұнда жұмыс істеуге мүмкіндік берілгеніне қуаныштымын. Қазақстанның өзіндік дәстүрі мен мәдениеті бар. Оның үстінде қарқынды дамып келеді.